Сәлем, достар! Жақсы көретін жігіт тастап кетсе, қарапайым қыз не істеуші еді? Әрине, сүйікті фильмдер марафонын ұйымдастырып, балмұздақтарды шелектеп жейді. Бірақ Аманда ерекше қыз, ол ажырасуды өте ерекше түрде бастан өткеріп жатыр. Және әзірге оның бәрі қалай аяқталатынын ол әлі білмейді. Аманда Чили астанасы Сантьягода тұрады. Ода бақытты өмір сүру үшін бәрі бар. Сәулетшінің беделді жұмысы, Пабло есімді құмар жігіті және күшті келбеті. Алайда бір күні бәрі бұзыла бастайды. Біріншіден бастығы оған қоңырау шалып, тұтынушылармен тым тәкаппар екенін айтты. Екіншіден оның сүйген адамы оның жүрегін жаралады. Жігіт өзінің үйінде Аманданың ең жақсы құрбысымен кездесу кезінде телефонның қоңырау шалу түймесін кездейсоқ басып қалады. Бірақ Аманда бұл істен құтылып, жастыққа жылап жүгіретін қыз емес. Сондықтан ол ғашығы қызымен бірге көңіл көтеріп жатқан пәтердің табалдырығына қарумен кіреді. Жігіт бәрін дұрыс түсінбедің деп сандырақтай бастады, бірақ Аманданы тоқтату мүмкін емес. Creo que todavía le falta un último detalle. Қыз оқ атады, бірақ жігітті өлтірмейді. Келесі күні ол психиатрға қаралады. Аманданың айтуынша, ол жай ғана Паблоны қорқытқысы келді, және бұл үшін мүлде өкінбейді. Психиатр Аманданың бұл туралы оңай сөйлегеніне таңғалады, бірақ бәрібір оны жібереді. Қыз шағымдану үшін бастыққа барды, бірақ компанияда қызды түсірілім оқиғасы мен жақында клиенттермен болған проблемаларға байланысты директорлар кеңесі барлығынан көңілі қалған қызды жұмыстан шығару туралы шешім қабылдады. Аманда шағын жағалаудағы Вальпараисо қаласына көшеді. Онда ол алдымен шіркеуге барып, Хуан есімді діни қызметкерді кездестіреді. ¿De qué te escondes? Del amor, los hombres. Содан кейін Аманда бірнеше ай бойы жалғыз тұруды жоспарлаған, бүкіл үйді жалғалады. Жаңа жерге қоныстанған соң, ол бірінші кездескен жұмыс туралы хабарландыруға қоңырау шалып, бір сәулетшімен кездесу ұйымдастырады. Соңында өзі үшін мерекелік сауда сапарын ұйымдастыруды шешті. Расында пакеттерде қысқа көйлектер мен әшекейлер болған жоқ. Тек семіз әйелдің костюмі мен көп макияж және жалған тістер мен парик болды. Қыз енді уақытын ерлерге де қарым-қатынасқа да жұмсамайтынын шешті. Бұған оған жаңа келбеті көмектеседі. Сәулетші Аманданы телефон арқылы іскерлік кездесуге шақырады. Ол әуелде қыздың сырт келбетіне қарап, біраз есеңгіреп қалды. Бірақ ол оның портфолиосына қараған кезде бұл туралы тез ұмытады. Лопес мырза Аманданы жұмысқа қабылдайтынын, бірақ оған көп ақша төлей алмайтынын айтады. Ол болса ақшаға мүлде мұқтаж емеспін деп өтірік айтты. Себебі оған күйеуі көмектеседі. Келесі күні Аманда кеңсеге барады. Компанияда оны үш болашақ әріптесімен таныстырады. Қарапайым отағасы Гильермо, ол төртінші баласының дүниеге келуін күтіп жүр. Сұлу Карин және әйелдердің жүрегі Марсело. Марсело мен Аманданың алғашқы кездесуі жігіттің жаңа әріптесіне таныстығының құрметіне, гүл сыйлағанына қарамастан, бой жеткен оның бұрынғы жігіті Паблоға ұқсас екенін бірден түсінді. Марсело қыздың көріксіз келбетіне таңғалды және бүкіл жиналыс бойы оның қорқынышты шаштары мен тістері туралы ойланды. Лопес қызметкерлерді жиналысқа жинап, командаға бір мәселе бойынша Аманданың кеңесі қажет екенін хабарлайды. Гильермо мен Марсело жаңа компания үшін ғимаратты қайта құруды жобалады, бірақ қандай да бір себептермен интернет ол жерде үнемі жоғалып тұрды. Аманда бірден шешімдерді ұсынады. Бұл Каринді қатты ашуландырады. Гильермо, Марсело және Аманда мәселені зерттеу үшін қалаға барады. Қыз ғимараттың айналасын зерттеп жатқанда, жігіттер әлдебір арсыздықты айтып жатады. Марсело әріптесіне бұдан маңызды ештеңе жоқ екенін, өмірде жыныстық қатынас ең бастысы, ал махаббат өтірік нәрсе дейді. Гильермо аузын ашып тыңдап, барлық әзілдерге күледі. Бірақ оларды Аманда тоқтатады. Ол мәселені шешіп қойыпты. Жерге іргелес жатқан тас жол, ғимарат арқылы да, вокзал арқылы да өтеді. Ал су, электр тоғын оңай өткізгендіктен, пойыз жіберілген сайын, желіде кедергілер пайда болады. Әріптестер Аманданың қабілетіне таңғалды. Және ол оларды тексеруге шақырғанда, жігіттер барлығына үнсіз бағынады. Гильермо пойыздардың кеткені туралы ақпаратты әріптестеріне жеткізу үшін станцияда қалды. Марсело Амандамен бірге жүреді. Ол оған компьютердегі сигнал индикаторлардағы өзгерісті айтып отырады. Ал Аманда құрылғыларды тексеру үшін жертөлеге терең кіреді.
Жолда ол бір есіктен өте алмай қалды да, сәнді костюмін шешуге мәжбір болды. Марселло оны тексеруге барғанда, Аманданы ұстап қала жаздады. Бірақ ол жағдайдан шыға алды. Қайтар жолда Гильермо Амандадан отбасы туралы сұрайды. Ал қыз күйеуінің бүкіл елде филиалдары бар үлкен компанияға елік ететінін және үнемі іссапарларда жүргенін айтты. Содан кейін Гильермо барда жақсы күнді тойлауды ұсынады. Үшеуі сыра ішуге шығады. Марсело кеш бойы әйелдер туралы мектептегі ақымақ әзілдерін айтады. Ал Гильермо ерте кетіп қалды, себебі балаларды шомылдыратын уақыт келді. Аманда және Марсело оңашада қалды. Ер адам бірден Гильермо әйелі және балалармен үйде отырып, қуаныштан хабары жоқ екенін айтып күледі. Сонда Аманда одан қуаныш деген не екенін сұрайды. Марсело оған күн сайын жаңа әйелмен ұйықтау туралы армандарын айтты. Олардың барлығы жылтыр журналдағыдай модельдер болуы керек. ¿No te interesa crear verdaderos lazos de amistad, de confianza con esas mujeres? Әңгіменің қызып тұрған шағында Марселоның өзі Амандаға қалай тіл тигізгенін байқамай қалады. Бұған жауап ретінде қыз үндемеді. Ол Марселоға жақын арада шын ғашық болады, содан кейін ол иті, әйелі және төрт баласы бар жақсы үйде тұратын болады дейді. Ол Гильермо сияқты болғысы келмейді. Марсело оны мазақ етіп, бұл мүмкін емес деп жауап береді. Аманда үйге оралып, Марселоның ренжіткен сөздерін есіне алып, макияжын шешіп тастайды. Ол жігіт әңгімеде айтқан түнгі клубқа барып, оны өзінің шынайы бейнесінде танысуды шешеді. Марсело сұлу қызға бірден назар аударып, оны басқа жігіттен тартып алады. Олар диванда әңгімелесіп отырды. Көп уақыт өтпей, Марсело тыныш жерге көшу жақсы болатынын айтты. Аманда одан не нәрсеге сеніп тұрсың деп сұрайды. Ал жігіт ұялып, әңгімені әзілге айналдыруға тырысады. Аманда болса, көңілі қалған көріністі ойнап, келесі жолы ғана өзіне жақындауға рұқсат беретінін айтты. Келесі күні кешке Марсело клубқа оралып, Еленаны күтеді. Алайда қыздан олар бір-бірінен ертен ғана көре алады деген хабар келеді. Марсело офис ішінде мұңайып, ойға шомылып жүреді. Аманда мұны байқап, алдыңғы күні мақтанған әлгі арумен кездесу қалай өтті деп сұрайды. Жігіт жаңа танысы оған ғашық болып қалған деген оқиғаны ойлап таба бастайды. Алайда кешке Елена қайта келмейді. Қыз оған келесі күні үйінде кешкі ас ішуді ұсынады. No, pero hoy sí. Hoy viene a casa. Y ahí sí. Le voy a dar su merecido. Y después, que pase la que sí. Марсело Еленаның келуіне дайындалуда. Ол мейрамханадан қытай тағамдарын сатып алады. Бірақ ол ас үйде оны өзі дайындағандай көрініс жасайды. Ақырында қыз босағада пайда болған кезде, ол қызға қолдарымен қаншалықты жақсы жұмыс істейтінін және тамақ жасағанды жақсы көретінін айта бастайды. Диванда отырып, Марсело өзінің басқа елдерге жасаған сапарлары мен қызықты оқиғалары туралы өтірігін айтуды жалғастыруда. Көп ұзамай ол шешуші әрекетке көшіп, Еленаның қолын сүйе бастайды. Қыз рахаттанғандай кейіп жасап, бірақ бір сәтте Марселоға кедергі келтіреді. Ол жігітке таңертең ерте тұру керектігін айтып кетіп қалады. Кеңсеге келгеннен кейін Марсело Амандаға қызы туралы тағы да өтірік айтады. Ол бәрі жақсы болды дейді, бірақ содан кейін шыдай алмай шындықты айтуды жөн көрді. Марсело әріптесінен әйелдер кеңесін сұрайды, және ол қуана айтып береді. Ал мұның бәрін бір кездері Марсело мен кездескен қызғанша Карин бақылап отырды. Жұмыстан кейін Аманда үйіне барады, және жолда Каринді кездестіріп қалды. Ол отбасыңды қашан көрсетесің деп сұрайды. Аманда күйеуі тағы да іссапарда, ал балалар күтушінің қасында деп өтірік айтады. Алайда Аманда күдік тудыртпау үшін ол діни қызметкер Хуанға барады, және одан 2 сағатқа балаларын беруін сұрайды. Келесі күні қыз жұмысқа балалармен бірге келеді. Карин Аманданың отбасы туралы әңгімелерінің барлығы шындыққа айналғанына сене алмайды, және балаларға деген жиіркенішін байқатып қалады. Бірақ Марсело олармен бірден тіл табыса білді. Кейінірек шабыт алған Марсело қайтадан кездесуге дайындалуда.
Бұл жолы ол гүлдер сатып алып, үйде романтикалық атмосфераны құруға тырысады. Бірақ бәрі жоспардағыдай бола бермейді. Елена табалдырықтан бастап, гүлдерге аллергиясына байланысты қатты түшкіре бастайды. Дегенмен Марсело қорыққан жоқ, және оны пиццамен ғана емес, сонымен қатар дәмді заттармен де тамақтандырады. Жігіт оған комплименттер жаудыра бастайды, ал Елена бұған тез көнді. Қыз оны жатын бөлмеге шақырады, олар ең маңызды нәрсеге көшеді. Бірақ 1-2 сағат өтеді, ал Марсело ештеңе істей алмады. Ол Еленадан оны кешіруін өтінеді, және бұл оның басында бірінші рет болғанын айтты. Бірақ Елена кетуді жөн көрді. Марсело бәрін ұмытып, жұмыстағы бір әріптесі оның басынан үнемі шықпай жүргенін айтты. Орынсыз бірдеңені айтқанын бірден түсініп, ол сөздерін түсіндіруге асығады. Бірақ қыздың көңілі қалып, ол кетіп қалады. Жұмыста Марсело бірден Амандаға бәрін айтады. Ол енді оқиғалардың жақсырақ нұсқасын ойлап табуға тырыспайды. Сонымен қатар, ол Еленамен сүйісу кезінде Аманда туралы ойлағанын және бұл оның назарын аударғанын мойындайды. Аманда мұндай әңгімеден таңғалды. Жігіт мәселе оны ойландырған балаларында екенін түсіндіруге асығады және отбасы туралы. Содан кейін Аманда Марселоны Елена үшін ерекше нәрсе жасауға шақырады. Мысалы, тағы бір кешкі ас дайындау, бірақ тек одан да дәмді қылып. Марсело бұл идеяға қуанып, әріптесін үйіне тамақ жасауды үйрету үшін шақырады. Олар уақытты тамаша өткізуде. Кейінірек олар төбеде отырады, және Марсело оның үйіне әйелдің дос ретінде алғаш рет келгенін мойындады. Олар отбасы туралы айта бастады, ал Аманда Марселоның міндеттерден қорқатынын айтты. Ол алдымен бұл сөздерді жоққа шығара бастады, бірақ кейін бірден ойланып қалады. Марсело сабырсыздығы үшін бірден кешірім сұрап, ештеңе болмағандай кейіп танытады. Кейін Елена оған кешкі асқа келуге дайын екендігі туралы хабарлама жазады. Бірақ ол қандайда бір жұмбақ ойын ойнағысы келеді. Ойын Марселоға әйел болып киініп, оның алдында билеу болып табылады. Жігіт адалдықпен келіседі, кейін оның қасына жақынырақ отырып, Еленаға сезімін айта бастады. Ол жігітке сенбейді, және ол тек оған жақындағысы келеді деп қана шешеді. Бірақ Марсело өзінің байсалды екенін және соңғы уақытта қатты өзгергеніне сендіреді. Содан кейін Елена жұмсарып, оны жатын бөлмеге шақырады. Төсекте Марсело Еленаның қаншалықты ерекше екенін және ол үшін болып жатқанның бәрі ойын емес екенін айтуды жалғастырады. Неге екені белгісіз, бұл қызды одан бетер ашуландырды. Ол жігітке шалқасынан жатуын айтып, қолындағы кісенді алып шығады. Бірақ кенеттен Елена әмиянынан пышақ алып шықты. Ол Марселоға, сен ақымақтың сөзіне сенеді деп ойлайсың ба? Сендейлердің мен талайын кездесірдім дейді. Ол Марселоға сабақ бергісі келетінін айтып, оның ішіне пышақты сұғады. Кейін ол тілшіге қоңырау шалып кетіп қалды. Оқиға орнына полиция жетеді. Олар Марселоның есін жидіріп, оған пышақтың жалған екенін түсіндіруге тырысады. Жігіт басында сенбейді, өйткені ол өз денесінен қан көрген. Бірақ... Кеңседе Аманда Кариннен Марселоның қиыншылықта екенін, және оның беті қазір жергілікті газеттің бірінші бетінде екенін білді. Бірақ ол Марселомен сөйлесіп, бәрін мойындауға тырысқанда, жігіт кенеттен Каринмен түскі асқа кетіп қалады. Күні бойы олар серуендейді. Алғашында Марсело қызды жақтыртпады, бірақ ақыры бас тартып, оны өзіне шақырады. Карин келесі күндері де сонда болды. Біраз уақыттан кейін Аманданың үйіне терезеден біреу қоңырау шалды. Ол Марсело екенін көреді. Қыз қатты қорқып кетті, өйткені ол макияжсыз және костюмсіз. Сондықтан ол есік арқылы әріптесімен сөйлесуіне тура келді. Ол Аманданы жалғыз және жақын досы екенін айтады. Марсело Аманданың күйеуі ең бақытты ер адам дейді. Өйткені оның өмірлік серігімен жолы болды. Марсело ақыры әйелдің ішкі сұлулығын көріп, сыртқы сұлулығын бағалай білгенін айтты. Ол одан кешірім сұрайды және Амандадан оған ашуланбауды сұрайды. Себебі ол бата алу үшін келгенін айтты. Жігіт ұзақ уақыт бойы отбасы мен міндеттері туралы ойланғандықтан Каринге үйленуге шешім қабылдады. Енді ол ақыры отбасы құруға дайын.
Аманда бұл жаңалықтан қатты таңғалды. Ол жылайды және жауап бермейді. Марселла ренжіп кетіп қалды. Аманда қайтадан шіркеуге барып, діни қызметкер Хуанға Марселлаға сенуге болмайтынын айтты. Бірақ ол қызбен келіспейді. Оның ойынша Марселла керісінше оны шын жақсы көреді. Өйткені ол оның барлық қырларын көрді. Қонақтар шіркеуге кірер алдында үйлену тойына жиналады. Аманда досын көріп, оны құшақтайды. Рәсім кезінде бастығы Лопес Каринді атастыру үстеліне апарады. Аманда оның оң жағында қалыңдықтың құрбысы ретінде тұрды. Діни қызметкер махаббат туралы сөздерді оқи бастағанда, Марселла үнемі досына қарай берді. Ол оған тек күлімсіре қарайды. Қыз оған бірдеңе айтқысы келгенде сияқты көрінді. Діни қызметкер Марселладан Каринді әйелі етіп алуға дайын ба деп сұрағанда, залда тыныштық орнады. Сосын кенеттен... Марселла досына таң қалып қарайды, ал Аманда шынайы күлкісін көрсеткенде ол бәрін түсініп қойды. Ол досына жақындап, паригін шешіп тастады. Кейін олар бір-біріне үнсіз қарады. Бірнеше жыл өтеді. Марселла итімен, үш баласымен саябақта жүріп келе жатыр. Аманда оны орындықта күтіп отыр. Біз оның төртінші балаға жүкті екенін көреміз. Осымен фильм аяқталды, достар. Сіздермен болған Киношолу арнасы. Келесіде кездескенше.